Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер «Модный тренд» каналыма! Сіздермен бірге сән стилисті Мадина Амандықова. Міндетті түрде маған тіркеліп, лайк басып, видеоны соңына дейін көруді ұсынамын. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыптарымыздың бірі – жилетка. 2024 жылы көктем, жаз мезгілдерінде үлкен сұранысқа болып жатқан бұл жилеткаларды бүгін біз сіздермен бірге отырып талқылаймыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жилеткалар бірнеше образдарды жасауға болады. Бұл жилеткалармен тек қана спорт, классика емес, сонымен қатар мерекелік кешке де өте нәзік, көркем, сенімді, батыл образдарды жасауға болады. Бұл жилеткалар әйел адамдардың, қыз келіншектердің фигураларын, дене бітімдерін жасыруға, өте әдемі көрсетуге бейімделген киім кешектің бірі деп айтуға болады. Өздеріңіз байқап тұрғандай, бұл жилетканы тек қана джинсымен ғана емес, көйлекпен де, шалбармен де неше түрлі образ жасап, әдемі көрініс жасауға болады. Міндетті түрде гардеробыңызда жаз, көктем мезгілінде ашық түсті жилеткалар болса, өте керемет. Алдағы уақытта, 2024 жаз мезгілінде ең үлкен тренд болатын жилеткалардың бірі ол қазіргі біздің киіп жүрген оверсайз жакеттің сол белгіде, сол сәнде, сол стильдағы жилеткаларды қазір көп жерде ұсынып отыр. Оверсайз стильдегі жилеткаларды өте керемет көрініс береді. Шалбармен немесе көйлекпен, ұзын көйлекпен өте әдемі көріністердің бірін табуға болады. Және де классикалық варианттарды да көріп, қарастыруға болады. Қазіргі жилеткалардың түстеріне келетін болсақ, 2024 жылғы көктем, жазғы мезгілде көбіне пастельный түстер өте жоғарғы сұранысқа ие болып жатыр. Сол пастельный түстер өте нәзіктікті береді және әсемділіктің бір көрінісін көрсетеді. Міндетті түрде өздеріңізде бұл жилетканың болуын талап етіңіз. Джинсовый жилеткаларда, олар да әлі күнге дейін трендте. Қазір джинсы 2023 жылы соншалықты үлкен трендқа шығып, әлі де тоқтар емес, әлі де өзінің орнын ешкімге берер емес. Сондықтан джинсовый жилеткаларда міндетті түрде джинсовый юбкамен немесе басқа да юбкалармен, шалбарлармен кисеңіз, батыл образдың бірі шығады. Алдағы уақытта мен сіздерге бұл каналда қазіргі 2024 жазда қандай стильдар, қандай трендтар, хиттар модада болып жатқанын мен сіздерге айтатын боламын. Міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, менімен бірге болуларыңызды ұсынамын. Бұл жилетка туралы бірнеше фото ұсынылып отыр. Өздеріңізге керекті фасон, модель, түс жилеткаларын таңдап, талғап, өзіңізге керектісін ескере отырып, өзіңізге сақтап қоярсыз. Сіздермен бірге болған мен, Мадина Амандықова, сән стилисті, «Модный тренд» каналы.